ауылда білім беретін мектебінің 8-ші Б сынып оқушысы Әлібай қызы Кәусармын. Бүгін мен Шырайлы Шымкент шаһарының мақтанышына айналған зообақпен таныстырамын. Мұнда менің артта тұрған зообақтың жұмыс істеп тұрғанына 40 жылдан асқан. Республикамыздың ең үлкен зообағымен бірге танысайық. Кеттік. Шымкент зообағы 1980 жылдары қазақтың біртуар ұлы, социалистік еңбек ері Асанбай Асқарұлының жеке бастамасымен әрі тікелей басшылығымен тұрғызылған. Бастапқыда мұнда 75 аңның түрі, 350 қанат анасы болды. Уақыт өте келе жануарлар коллекциясы көбейе түсті. Қазіргі таңда зообақ коллекциясында жануарлардың 294 түрі және 3000-ға жуық данасы бар. Қазақстанда 3 зообақ бар. Соның ішінде жер көлемі жағынан ең үлкені осы Шымқаладағы жануарлар бағы. Жалпы аумағы 30 гектарды құрайды. Зообақта жыл сайын теңгір бұғылар, арқарлар, понилер, еуропалық кер бұғылар, қырғауылдар, үйректер, жолбарысты питондар, арыстандар және тағы да басқадай жануарлардың түрлері көбеюде. Зообақтың басты мақсаты сирек кездесетін және жоғалып бара жатқан жабайы аңдарды асырау, оларды көбейтіп, табиғатқа қайта жіберу және ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу. Шымкенттің инвестициялық тартымдылығын насихаттау, туристік әлеуетін таныстыру мақсатында қаланың көркін ашатын нысандардың қатары көбеюде және сол үшін осындай ерекше жануарлар бағымызды бірге аралайық, бірге таныстырайық. Достар, мен таныстырғандай зообақтың іші өте кең әрі қызықты. Отбасыларыңызбен бірге қызықты демалыс өткізуіңізге тілектеспін.